2024 жылы арнайы кітапханамыз Қазақстанның кітапхана ісін ең жоғары деңгейде жүргізгенін, шығармашылық және инклюзиялық жобаларды іске асырғанын, әлемдік үрдістер мен тәжірибелерді ұстанғанын, өзінің кәсібилігі мен имиджін арттырғанын, ал ең бастысы еліміздің мәдениеті, білімі мен ғылымының дамуына зор үлес қосқанын қалар едім. 2024 жылы мен кітапханамызды оқырмандар үшін танымал және тартымды еткім келеді. Мен әр адамның білім мен мәдениетке құқығы бар деп санаймын, және де оларға білім арқылы әлемді ашуға көмектескім келеді. Мен оқудың барлығына ләззат пен пайда әкелетінін көрсеткім келеді. 2024 жылы мен жаңа технологиялар мен форматтарды қолдана отырып, кітапханамызды қолжетімді және заманауи етіп жасағым келеді. Мен оқырмандарымыздың дағдылары мен таланттарын дамытатын, сондай-ақ әлеуметтенуіне ықпал ететін қызықты және пайдалы бағдарламалар жасағым келеді. Мен әртүрлі байланыс және ынтымақтастық арналарын пайдалана отырып, кітапханамыздың аудиториясы мен беделін арттырғым келеді. 2024 жылы мен кітапханамызды белсенді және қоғамдық өмірге көбірек тартқым келеді. Мен 2024 жылы кітапханамызды қолайлы етіп, келушілердің қажеттіліктері мен тілектеріне жауап бергім келеді. Мен кітапханамыздың ресурстарын оңтайлы және ұтымды пайдалануды, сондай-ақ бейімделуі мен жаңашылдығын қамтамасыз еткім келеді. Мен оларға ұнайтын қажет кітаптарды таңдауға және табуға көмектесетін мұқият, жанашыр, сұхбаттасушы болғым келеді. Мен қызметкерлеріміздің білімі мен дағдыларының жоғары деңгейін, сондай-ақ мотивациясы мен дамуын қамтамасыз еткім келеді.